Добрый день, дорогие ребята! Каждое время года особенно по-своему, а Абай Кунанбаев посвятил свои строки каждому из них. Сегодня мы рассмотрим стихотворение «Осень». Сегодня на уроке вы познакомитесь с главной и второстепенной информацией отрывка из стихотворения Абая Кунанбаева «Осень». Научитесь использовать простые предложения, осложненные вводными конструкциями, однородными членами предложения. В августе 2020 года исполнилось 175 лет со дня рождения великого казахского поэта, основоположника казахской письменной литературы, мыслителя, общественного деятеля Абая Кунанбаева. Абай Кунанбаев родился 10 августа 1845 года в Чингисских горах Семипалатинской области. Ибрагиму повезло и в смысле уюта, и семейного воспитания, поскольку и мать Улжан, и бабушка Зире были чрезвычайно одаренными и обаятельными натурами. Именно с легкой руки матери данное отцом имя было заменено на ласкательное «Абай», ибо мальчик отличался от других детей внимательностью и несвойственной детскому возрасту вдумчивостью. Начатое в раннем детстве приобщение к устному народному творчеству и домашнее обучение было продолжено в медресе. Одновременно Абай учился и в русской школе. К концу пятилетней учебы он начинает писать стихи. Абай впитал в себя многое из того, что несли восточная и арабская культура. Коран, «Тысяча и одна ночь», был знаком с творчеством Фирдауси, Наваи, изучал труды Аристотеля, Сократа. Абаю оказалась чрезвычайно близка по духу поэзия Пушкина, Лермонтова, Гёте, Байрона, Шиллера, и он хотел познакомить свой народ с вершинами мирового духа. В своих переводах на казахский язык Абай тонко передавал дух переводимых стихов и адаптировал их к мироощущению своих соплеменников. 45 слов назиданий – это философские раздумья поэта о волнующих его жизненных проблемах. Сегодня мы познакомимся с отрывком из стихотворения Абая Кунанбаева «Осень». Тучи мрачно окутали весь небосвод, эта осень в дождях и туманах ползет, и застывшую землю от стужи дрожа кобылица напрасно копытом скребет. Нет уж больше травы на просторе степей, смеха больше не слышно и гамма детей, а деревья, иссохшие, как старики, тянут к небу безлистые руки ветвей. Уж дымится с овечьими шкурами чан, износилась одежда, весь в дырках чапан. Чинят женщины юрту, заплаты кладут, и старухи свой ткацкий наладили стан. Журавли в теплый край вереницей летят, голодают верблюды и грустно глядят. Приуныли аулы, куда ни пойдешь, не услышишь веселого смеха ребят. Приступим к выполнению заданий. Из данного отрывка выпишите незнакомые слова и дайте им толкование. Словарно-орфографическая работа. Мы выписали с вами незнакомые слова. Среди них следующий. Гам – беспорядочный гул голосов. Например, шум и гам. Чан – большая деревянная или металлическая бочка с прямыми боками. Стан – туловище человека. Вереница – ряд одинаковых предметов. Определите главную и второстепенную информацию из отрывка стихотворения «Осень» Абая Кунанбаева. Помним, главная информация – это информация, ради которой написан текст. Второстепенная информация – только помогает передать главную информацию. Главная информация данного отрывка
мотивы тяжести, мрака, холода, уныния и тоски, второстепенная информация, настроение поэта, погодные невзгоды, которые ожидают казахский народ. Следующее задание. Ответьте на вопросы, раскрывая главную и второстепенную информацию текста. Какую картину осени рисует поэт? В каких строках стихотворения говорится о жизни в ауле? Почему в стихотворении описана безрадостная картина осенней природы? Почему стихотворение начинается с описания картин природы? Какие эпитеты, сравнения, олицетворения использовал поэт, чтобы лучше передать нам картины осени? Назовите их. Проверим себя. Ответ на первый вопрос следующий. Осень открывается пейзажной зарисовкой, несущей в себе сильный заряд. Тучи мрачно окутали весь небосвод, это осень в дождях и туманах ползет. Картину аула Абай описывает в следующих строках. Уж дымится с овечьими шкурами чан, износилась одежда, весь в дырках чапан, чинят женщины юрту, заплаты кладут, и старухи свой ткацкий наладили стан. Для поэта осень не просто холодное время года, это состояние мира, жизни казахского народа, в котором царят уныние и тоска, мрак и холод. Абай вводит в это пейзажное описание осени собственные эмоции, придавая осени некий символический смысл. Назовем художественно-изобразительные средства. Застывшую землю – безлистые руки, эпитеты. Деревья иссохшие, как старики. Журавли в теплый край вереницей летят. Сравнение. Приуныли аулы, тучи окутали, осень ползет. Олицетворение. Руки ветвей – метафора. Изучим грамматический материал нашего урока. Простые предложения могут быть осложнены однородными членами, вводными словами, вставными конструкциями. Однородные члены – это члены предложения, связанные с одним и тем же словом и отвечающие на один и тот же вопрос. Любой член предложения может быть выражен рядом однородных членов. Однородными могут быть подлежащие, сказуемые, дополнения, определения и обстоятельства. Рассмотрим примеры. В зале были мальчишки, девчонки и их родители. Мальчишки, девчонки и родители – однородные, подлежащие. Девочка хорошо читает и прекрасно рисует. Читает и рисует – однородные, сказуемые. Я люблю книги, смартфоны и планшет. Книги, смартфоны и планшет – однородные дополнения. Все дни мы проводили в лесу или на речке. В лесу и на речке – однородные обстоятельства. Был ясный, жаркий, по-настоящему летний день. Ясный, жаркий, летний – однородные определения. Задание. Найдите простые предложения, осложненные однородными членами. Проверим себя. Примеры из стихотворения. Осень в дождях и туманах ползет, осложнено однородными дополнениями. Нет уж больше травы на просторе степей, смеха больше не слышно и гамма детей, осложнено однородными дополнениями. Голодают верблюды и грустно глядят, осложнено однородными сказуемыми. Следующее задание. Составьте текст описания на тему «Осень», используя однородные члены и вводные слова.
Текст описания на тему «Осень» может примерно выглядеть так. Пришла осень, холодная и красивая. Листва на деревьях в парке запестрела красками – алыми, желтыми, рыжими, бурыми. На радость дожди пока не пошли, как обычно случается осенью. Красные, желтые, оранжевые листья кружат осенью на ветру. Листья падали с осины, березы, клена, тополя. Осенью, может быть, я поеду в санаторий. Как вы заметили, ребята, в данном тексте использованы однородные члены предложения и вводные слова. Следующее задание – верные и неверные утверждения. Проверьте себя. Выражение «туча окутали» автор использовал сравнение «неверно». «Застывшая земля» используется эпитет «верно». Главная информация – это информация, ради которой написан текст «верно». «Деревья, как старики» – использовано сравнение «верно». «Приуныли аулы» – изобразительное средство олицетворения «верно». Простые предложения могут быть осложнены однородными членами «верно». Таким образом, осень наступила. Простое предложение осложнено вводным словом. Верно. Сегодня на уроке вы познакомились с главной и второстепенной информацией отрывка из стихотворения Абая Кунанбаева «Осень». Научились составлять простые предложения, осложненные вводными словами и однородными членами. Ну а я с вами прощаюсь. Всего доброго. До свидания. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – өрнектерді тепе-тең түрлендіру. Бүгінгі сабақта көп мүшелерге амалдар қолдануды, көп мүшелерді көбеткіштерге жүктеу арқылы, алгебралық өрнектерді тепе-тең түрлендірулерді орындауды үйренесіздер. Өрнектерді тепе-тең түрлендіру. Тепе-теңдік деп, айнымалылардың кез келген мүмкін мәндерінде дұрыс болатын теңдікті айтады. Өрнекті оған тепе-тең өрнекпен ауыстыру, тепе-тең түрлендіру деп аталады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Өрнекті ықшамдаңыздар. П-ның 14-ші дәрежесі азайту, 4 көбейтілген п-ның 9-ші дәрежесі азайту, п-ның 9-ші дәрежесі қосылған 3, көбейтілген п-ның 5-ші дәрежесі азайтылған 4. Шешуі. Жақшаларды ашайық, көп мүшені көп мүшеге көбейтейік. Сонда п-ның 14-ші дәрежесі азайту, 4 көбейтілген п-ның 9-ші дәрежесі азайту, п-ның 14-ші дәрежесі қосу, 4 п-ның 9-ші дәрежесі азайту, 3 п-ның 5-ші дәрежесі қосылған 12 болады. Бұл жерде қарама-қарсы мүшелер бар. Олардың қосындысы 0-ге тең. Онда бізде шығады минус 3 көбейтілген п-ның 5-ші дәрежесі қосылған 12. Жауабы минус 3 п-ның 5-ші дәрежесі қосылған 12 болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Алгебралық қосындыны көбейтінді түріне келтіріңіздер. Берілгені 3zx-тің кубы азайту 2 көбейтілген y-тің кубы z азайту 6 көбейтілген x квадрат y квадрат z қосу x, y, z. Шешуі. Ал енді бұл көп мүшеде ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарайық. Ол бізде z боп тұр. Z көбейтілген 3x-тің кубы азайту 2y куб азайту 6x квадрат y квадрат қосу x, y болады. Енді жақшан ішіндегі көп мүшелерді қосылғыштарға топтастырайық. Онда мына түрде жазамыз. Z көбейтілген 3x квадрат азайту 6x квадрат y квадрат азайту 2y куб қосу xy.
Ал енді бұл жерде жақшан ішіндегі алғашқы екі қосылғышта ортақ көбейткіш 3х квадрат жақшан сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Ал соңғы екі қосылғышын ортақ көбейткіші ол y. Оны да жақшан сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Сонда z көбейтілген 3х квадрат көбейту x азайтылған 2y квадрат қосу y көбейтілген x азайтылған 2y квадрат түрінде болады. Ал енді қараңыздар. Жақшан ішінде бізде тағы ортақ көбейткіш x азайтылған 2y квадрат. Оны да жақшан сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Онда z көбейтілген x азайтылған 2y квадрат көбейту 3x квадрат қосылған y болады. Жауабы z көбейтілген x азайтылған 2y квадрат көбейтілген 3x квадрат қосылған y болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Тепе-тең өрнектерді сәйкестендіріңіз. Бұл жерде өрнектер берілген. Енді қараңыздар, әрқайсына бөлік-бөлік тоқталып, біз түрлендіру жасайық. Ал енді қараңыздар, m қосылған 3n-нің квадраты. Бұны m қосылған 3n көбейту m қосылған 3n түрінде жазамыз. Арғарай жақшаларды ашамыз. Көмішені көмішіге көбейтеміз. Сонда m квадрат қосу 3mn қосу 3mn қосу 9n квадрат болады. Ықшамдасақ, m квадрат қосылған 6mn қосылған 9n квадрат шығады. Екінші өрнекке тоқталайық, түрлендірейік. Бұл жерде жақшаларды ашып, көмішені көмішіге көбейтейік. Онда m квадрат азайту 3mn қосу 3mn азайту 9n квадрат болады. Қарама қарсы мүшелердің қосындысы 0-ге тең болды. Онда бізде m квадрат азайту 9n квадрат шықты. Ал үшінші өрнекке тоқталайық, түрлендірейік. 3m-n-ның квадратын мына түрде жазайық. 3m азайту n көбейту 3m азайту n түрінде жазайық. Жақшаларды ашамыз, көмішені көмішіге көбейтеміз. Ал бұл жерде 9m квадрат азайту 3mn азайту 3mn қосу n квадрат. Бұл жерде енді ықшамдайтын болсақ, онда 9m квадрат азайту 6mn қосу n квадрат болады. Ал енді жауаптарын сәйкестендірейік. M қосылған 3n-нің квадраты, оның жауабы m квадрат қосу 6mn қосу 9n квадрат. M қосылған 3n көбейту m азайтылған 3n-нің жауабы m квадрат азайтылған 9n квадрат. 3m азайтылған n-нің квадраты 9m квадрат азайту 6mn қосылған n квадрат болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Теңсіздікті шешіңіздер. Берілгені 2 қосылған 4z көбейту z азайтылған 5 азайту 2z азайту 7 көбейту 6 қосылған 2z үлкен минус 9z-тен. Шешуі жақшаларды ашып, көмішені көмішіге көбейтейік. Сонда 2z азайту 10 қосу 4z квадрат азайту 20z азайту 12z азайту 4z квадрат қосу 42 қосу 14z үлкен минус 9z-тен болады. Ықшамдайық, онда минус 16z қосылған 32 үлкен минус 9z-тен болады. Әрі қарай минус 7z үлкен минус 32-ден. Бұдан әрі қарай z кіші 32 бөлінген 7-ден деген теңсіздік шығады. Сонда шешуі минус шексіздіктен 7-ден 32-ге дейінгі аралық болады. Жауабы минус шексіздіктен 7-ден 32-ге дейін. Келесі тапсырманы орындайық. Тізбектес 3 натурал сандар берілген. Екінші мен үшінші санның көбейтіншісі бірінші санның квадратынан 32-ге артық. Осы сандардың ең кішісін табыңыз. Шешуі есептің шартына сәйкес біз теңдеу құрастырайық. Онда y қосылған 1 көбейту y қосылған 2 тең y квадрат қосу 32 түріндегі теңдеу болады. Осы теңдеуді шешу керек. Онда жақшаларды ашып, көмішені көмішіге көбейтуді орындайық. Сонда y квадрат қосу 2y қосу y қосу 2 тең y квадрат қосылған 32 болады. Ықшамдайық, онда 3y тең 30-ға, бұдан y тең 10-ға. Ал енді қараңыздар, тізбектес 3 натурал сан, ең кішісі 10, содан кейін 11, 12. Жауабы ең кішісі 10. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық.
Егер С қосылған дының квадраты қосу С азайтылған 2 көбейту Д қосылған 2 тен С көбейтілген 2 қосылған 3 Д азайту 2 көбейтілген Д қосылған 3 болса, онда С квадрат қосу Д квадрат өрнегінің мәнін табыңыздар. Шешуі барлық жерде жақшаларды ашамыз, ұқсас мүшелерді біріктіреміз. Сонда С квадрат қосу С Д қосу С Д қосу Д квадрат қосу С Д қосу 2 С азайту 2 Д азайту 4 тен 2 С қосу 3 С Д азайту 2 Д азайту 6 болады. Ықшамдайық, сонда С квадрат қосу Д квадрат азайту 4 тен минус 6-ға тен болады. Әрғарай, С квадрат қосу Д квадрат тен минус 6 қосылған 4. С квадрат қосу Д квадрат тен минус 2-ге. Жауабы минус 2 болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Тепе-тең өрнектерді сәйкестендіріңіз. Әр өрнекті жеке-жеке қарастырайық, түрлендіру жасайық. Сонда 4У қосылған 5В-ның квадраты азайту 40УВ мына түрде жазылады. 4У қосылған 5В көбейту 4У қосылған 5В азайту 40УВ. Жақшаны ашып, көмішені көмішеге көбейтейік. Сонда 16У квадрат қосу 20УВ қосу 20УВ қосу 25В квадрат азайту 40УВ болады. Ал енді ықшамдайық. Сонда 16У квадрат қосылған 25В квадрат болады. Келесі 5В қосылған 4У көбейту 4У азайтылған 5В. Енді жақшаларды ашамыз, көмішен көмішеге көбейтуді орындаймыз. 20УВ азайту 25В квадрат қосу 16У квадрат азайту 20УВ. Ықшамдаймыз, сонда 16У квадрат азайту 25В квадрат болады. Үшінші өрнек, 5У азайтылған 4В-ның квадраты қосу 40УВ тен. Мына түрде жазбалайық. 5У азайтылған 4В көбейтілген 5У азайтылған 4В қосу 40УВ. Жақшаны ашамыз, онда 25У квадрат азайту 20УВ азайту 20УВ қосу 16В квадрат қосу 40УВ. Ықшамдайық, онда 25У квадрат қосу 16В квадрат болады. Ал енді қарайық, бірінші өрнегіміз мынаған тең екен, 16У квадрат қосу 25В квадрат. Екінші өрнегіміз 16У квадрат азайту 25В квадратқа тең екен. Ал үшінші өрнегіміз 25У квадрат қосу 16В квадрат болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Көп мүшелерді қосыңыз. 2Т квадрат қосу 6Т азайту 7, қосу 3Т куб азайту 5Т квадрат азайту 1. Ал енді шешуі. Жақшаның алдында қосу таңбасы тұр. Онда жақшаның ішіндегі әр мүшеміз өз таңбасымен қалады. Сонда 2Т квадрат қосу 6Т азайту 7 қосу 3Т куб азайту 5Т квадрат азайту 1 болады. Ықшамдау жүргіземіз. Сонда 3Т куб азайту 3Т квадрат қосу 6Т азайту 8 болады. Көп мүшелерді қосқан кезде жауабы 3Т-ның кубы азайту 3Т квадрат қосу 6Т азайту 8 деген жауап шығады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Тік 4 бұрыш пішіндес қойма аудандары тең 3 бөлмеден тұрады. Егер бір бөлменің ұзындығы 6N куб N болса, ал ені 4M квадрат N азайту 5N-ның 4-ші дәрежесі болса, қойманың ауданын табыңыздар. Шешуі, қазір біз бір бөлменің ауданын табайық. Олай болса, ұзындығымен еніне көбейтейік, ол S бөлме деп белгілейік. S бөлме тең 4m квадрат n азайту 5n-ның 4-ші дәрежесі көбейту 6n-ның кубы көбейту m тең. Бұл жерде көбейтудің үлестірмік қасиетін қолданып жақшаны ашайық. Онда 4m квадрат n-ді 6n куб m-ге көбейтеміз. Минус 5n-ның 4-ші дәрежесін 6n куб m-ге көбейтеміз. Тең 24 m-ның кубы n-ның 4-ші дәрежесі азайту 30 m n-ның 7-ші дәрежесі болады.
Біз қазір бір бөлменің ауданын таптық. Ал олар үш бөлме болғандықтан және олар тең аудандары, онда үшке көбейту қажет болады. Сонда біз қойманың ауданын табамыз. С қойма тең 3 көбейтілген 24 M-нің 3-ші дәрежесі, N-нің 4-ші дәрежесі, азайту 30 M, N-нің 7-ші дәрежесі, тең көбейтудің үлестірілік қасиетін қолданайық. Тең 72 M куб N-нің 4-ші дәрежесі, азайту 90 M, N-нің 7-ші дәрежесі болады. Жауабы 72 M куб N-нің 4-ші дәрежесі, азайту 90 M, N-нің 7-ші дәрежесі болады. Ал оқушылар, бүгінгі сабақта алгебралық өрнектерді тепе-тең түрлендіруді үйрендіңіздер. Сонымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, балалар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы әр түрлі механикалық қозғалыстардың графигі. Балалар, бүгін сабақта сіздер дененің орын ауыстыруының уақытқа тәуелділік графигінен дененің тыныштық күйін және тұрақты жылдамдықпен қозғалысын анықтаймыз. Балалар, мына қозғалыс графиктеріне назар аударып қараңыздаршы. Бұл қозғалыс графиктеріне ортақ, дене белгілі бір уақытта тыныштықта тұрғанын көруімізге болады. Мысалы, бірінші график бойынша дене 40 метр жолды 2 секундта жүріп, 1 секунд тыныштықта тұрған, яғни аялдағанын көруімізге болады. Яғни, екінші және үшінші секунд аралығында дене тыныштықта тұрды. Келесі графикке назар аударып қарасаңыздар, дене 20 метр жолды 2 секундта жүрді және 2-3 секунд аралығында тыныштық күйінде тұрды. Келесі графикке назар аударыңыздар. Дене тыныштық күйінен 20 метр жолды 1 секундта жүрді және 1-ші және 2-ші секунд аралығында тыныштықта тұрды. Одан кейін дене кері бағытта 20 метр жол жүрді және 3-4 секунд аралығында тыныштықта тұрды. Одан кейін қайтадан қозғалысқа келіп, 20 метр жол жүргенін көруімізге болады. Келесі графикке назар аударып қараңыздар. Дене тыныштық күйінен 40 метр жолды 3 секундта жүрді. Және 3-4 секунд аралығында дененің тыныштық күйде тұрғанын көруімізге болады. Дененің тұрақты жылдамдықпен қозғалысы. Балалар, сіздер бір қалыпты қозғалыс, бір қалыпсыз қозғалыспен танысқан болатынсыздар. Бірінші, графикке назар аудармас бұрын, бір қалыпты қозғалыс дегеніміз не? Тоқталып кетейік. Бір қалыпты қозғалыс дегеніміз дененің кез келген тең уақыт аралығында бірдей жол жүруі, бұл бір қалыпты қозғалыс деп аталады. Мысалы, мына графикке назар аударып қарайтын болсаңыздар, дене тыныштық күйінен 5 метр жолды 10 секундта, 10 метр жолды 20 секундта, яғни дене кез келген 10 секунд аралығында 5 метр жол жүретін көруімізге болады. Енді осы график бойынша дененің қозғалыс жылдамдығын анықтап көрейік. Мысалы, 10 метр жолды алайық. 10 метр жолды S1 деп алайық. S1 тең 10 метрге. 10 метр жолды жүрді 20 секундта. Яғни T1 тең 20 секундқа. Жылдамдығын табатын болсақ, жылдамдықтың формуласы V тең S бөлу T. V1 тең болады 10 метр жүрілген жолды, балдар, бөлеміз 20 секундқа. Тең болады 0,05 метр бөлінген секунд жылдамдыққа тең. Бұл мына аралықтағы дененің жылдамдығы. Енді дененің келесі бір бөлігіндегі жылдамдықты қарастырып көрейік. Мысалы, 20 метрдегі дененің жылдамдығы. 20 метр, яғни S2 деп алайық 20 метрді. 20 метр жолды 40 секундта жүргенін сіздер графиктен көріп тұрсыздар. Яғни, балдар, T2 тең 40 секундқа. Жылдамдықты анықтайтын болсақ, яғни V2 тең болады 20 метр жолды бөлеміз 40 секунд уақытқа.
шығады бізден 0,15 метр бөлінген секундқа тең. Бұл дегеніміз балар, V1 тең V2-ге. Яғни балар, V тең константа. Константа, яғни тұрақты шама. Дене қозғалысы кез келген бөлікте 0,15 метр бөлінген секунд жылдамдықпен жүреді деген сөз. Сонымен балар, келесі графикке назар аударыңыздар. Бұл графикте екі дененің қозғалысы бейнеленген. Мысалы, бірінші көк сызықпен бейнеленген бұл бірінші дененің қозғалысы, және сары сызықпен бейнеленген екінші дененің қозғалысы. Балалар, қай дене жылдам қозғалды деп ойлайсыздар? Сонымен балалар, V1 тең 400 метр жолды бөлеміз 40 секундқа. Тең болады 10 метр бөлінген секунд, яғни бірінші дененің жылдамдығы 10 метр бөлінген секундқа тең. Екінші дене 400 метр жолды 20 секундта жүргенін көруімізге болады. V2 жылдамдықты анықтайтын болсақ, 400 метр жолды бөлеміз 20 секундқа. Тең болады 20 метр бөлінген секунд. Яғни, екінші дененің жылдамдығы 20 метр бөлінген секундқа тең. Сонымен балалар, V1 кіші V2-ден, яғни, екінші дененің жылдамдығы үлкен екен графиктен көрімізге болады. Балалар, одан бөлек, графикке назар аударып қарасаңыздар, сандық мәндеріне мән бермей-ақ, неғұрлым тік болған сайын график, соғұрлым дененің жылдамдығы үлкен болатынына назар аударуымыз керек. Сонымен, екі дененің жылдамдығын салыстыратын болсақ, бірінші дене балалар, 10 метр секунд жылдамдықпен 20 секундта да 40 секундта да тұрақты қозғалғанын көруімізге болады. Ал екінші дене 20 метр бөлінген секунд жылдамдықпен 20 секундта да 40 секундта да тұрақты қозғалғанын көруімізге болады. Сонымен екінші дененің жылдамдығы үлкен. Графикте қозғалыстағы хоккейшілер Арман мен Дәуреннің жүрген жолдарының уақытқа тәуелділік қозғалысы берілген. Яғни, балалар, осы қозғалыс графигіне қарап, сіздер мынандай сұрақтарға жауап берулеріңіз керек. Арманның тұрақты жылдамдығы қанша метр бөлінген секундқа тең? Дәуреннің тұрақты жылдамдығы қанша метр бөлінген секундқа тең? Және қай хоккейші ұзақ жол жүрді? Сонымен қалай ойлайсыздар? Сонымен балалар, графиктегі қозғалыстар жайлы сіздер дұрыс жауапты таптыңыздар деп ойлаймын. Олай болса, Арманның тұрақты жылдамдықпен қанша метр секунд жылдамдықпен қозғалғаны бірге көрейік. Арман 4 метр бөлінген секунд жылдамдықпен қозғалды. Себебі, графиктегі кез келген жолды алайық, мысалы 8 метрді 2 секундта жүрді. Жүрілген жолды уақытқа бөлсек, яғни 4 метр бөлінген секунд. Бұл Арманның жүрген жылдамдығы. Дәуреннің тұрақты жылдамдығы қанша? Яғни, дәуреннің тұрақты жылдамдығы 5 метр бөлінген секундқа тең. Мысалы, графиктегі кез келген бір санды алайық, 40 алайық, 40 метрді жүрді 8 секундта. 40 метрді 8 секундқа бөлсек, бізде шығады 5 метр бөлінген секунд. Яғни, балалар, Арманға қарағанда дәуреннің жылдамдығының үлкен екенін көруімізге болады. Сонымен, қай хоккейші ұзақ жол жүрді десеңіздер, Дәурен ұзақ жол жүрді. Себебі Дәуреннің жылдамдығы үлкен болғандықтан ол ұзағырақ жол жүргенін графиктен де көруімізге болады. Келесі графикке назар аударып қараңыздар. Бұл жерде велосипедшінің қозғалысы бейнеленген. Берілген график бойынша велосипедшінің 4 секунд аралығындағы жылдамдығын табыңыз. Сонымен 4 секундта велосипедші қанша метр бөлінген секунд жылдамдықпен жүрді деп ойлайсыздар. Сонымен 4 секундтағы велосипедшінің жылдамдығын сіздер дұрыс таптыңыздар деп ойлаймын. Сонымен 4 секундтағы велосипедшінің жылдамдығы велосипедші 12 метр жолды 4 секундта жүрді. Олай болса,
жылдамдықты анықтайтын болсақ, жылдамдықтың формасы V-тең S бөлінген T екен сіздер білесіздер. Жылдамдығы, яғни 12 метрді бөлеміз 4 секундқа, шығады 3 метр бөлінген секунд. Яғни велосипедшінің 4 секундтағы жылдамдығы 3 метр бөлінген секундқа тең. Мына графикке назар аударып қараңыздар. График бойынша дене қозғалысының әр бөлігіндегі жылдамдықты табыңыз. Сонымен балалар, графикке сәйкес графикте неше жолдың бөлігі бар деп ойлайсыздар? Сонымен балалар, график бойынша бірінші жолдың бөлігі, яғни 5 метр жолды 1 секундта жүргенін көрімізге болады. Бұл аралықтағы жылдамдық S1 тең 5 метрге, T1 тең 1 секундқа, жылдамдық бізде V1 тең 5 метрді бөлеміз 1 секундқа, шығады 5 метр бөлінген секунд. Яғни жолдың бірінші бөлігіндегі дененің жылдамдығы 5 метр бөлінген секундқа тең. Сонымен дененің келесі бөлігіндегі жүрілген жол S2 деп алайық, S2 тең 5 метрге. 5 метр жолды қанша секундта жүрді? T2 тең 2 секундта, яғни 3-ші 5-ші секунд аралығында жүргенін көруімізге болады. V2 жылдамдықты анықтайтын болсақ, 5 метрді бөлеміз 2 секундқа. Шығады 2,5 метр бөлінген секунд. Яғни дененің қозғалысының 2-ші бөлігінде жылдамдық 2,5 метр бөлінген секундқа тең. S3, яғни бұл мұнаралық талайық. S3-те бізде 15 метр жол жүрген графиктен көрімізге болады. 15 метр жолды 2 секундта жүрді. Жылдамдығы бізде V3 тең болады. 15 метрді бөлеміз 2 секундқа. Тең болады 7,5 метр бөлінген секунд. Дененің қозғалысының 3-ші бөлігіндегі жылдамдығы 7,5 метр бөлінген секундқа тең. Балалар, келесі қозғалыс графигінде суретте велосипедші жолының уақытқа тәуелділік графигі көрсетілген. Велосипедші қозғалыс басталғаннан кейін қандай уақыт аралығында қозғалыссыз болды? Яғни қозғалыссыз тұрған қай аралық деп ойлайсыздар? Сонымен велосипедшінің қозғалыссыз тұрған уақытын сіздер дұрыс саптыңыздар деп ойлаймын. Велосипедшінің қозғалыссыз тұрған уақыты, сонымен балалар, 10 секунд пен 30 секунд аралығында велосипедші қозғалыссыз тұрды. Яғни графикке назар аударып қарасаңыздар, велосипедшінің қозғалыссыз тұрған уақытын көрімізге болады. Келесі бізде мына графикке назар аударып қарасаңыздар, бұл графикте туристердің туристік базадан демалуға шығып, қайтадан туристік базаға оралған қозғалыс графигі бейнеленген. Осы бойынша сұрақтарға жауап беруіміз қажет. Яғни, бірінші, сапар басталған соң қанша уақыттан кейін туристер базаға оралды? Және тур базадан қандай қашықтықта алғашқы рет тоқтады? Үшінші, екінші рет тоқтап демалу қанша уақытқа созылды? Келесі, қанша уақыттан кейін туристер үйден 9 километр қашықтықта болды. Туристердің қозғалысына байланысты графиктегі сұрақтарға дұрыс жауап беріңіздер деп ойлаймын. Бірінші сұрақ, сапар басталған соң қанша сағаттан кейін туристер базаға оралды? 8 сағат. Себебі қозғалыс аяқталғаны бұл 8 сағат. Келесі, тур базадан қандай қашықтықта алғаш рет тоқтады? 9 километрде. Яғни мына аралықта туристердің тоқтағанын көруімізге болады. Яғни 9 километрде тоқтап демалды. Келесі, екінші рет тоқтап демалу қанша уақытқа созылды? Екінші рет, балалар, мына аралықта туристердің демалғанын көруімізге болады. Екінші рет 0,5 сағат демалуға уақыт бөлді. Жарты сағат, яғни. Келесі сұрақ, қанша уақыттан кейін туристер үйден 9 километр қашықтықта болды? 2 сағаттан кейін.
Себебі 9 километрді қарасаңыздар, 2 сағатқа сәйкес келетін графиктен көрімізге болады. Сонымен сіздер жауапты дұрыс таптыңыздар деп ойлаймын. Бүгін сабақта, балалар, дененің орын ауыстырының уақытқа тәуелділік графигінен, дененің тыныштық күйін және тұрақты жылдамдықпен қозғалысын анықтауды білдіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы микроэлементтер және макроэлементтердің тірі ағзалардың тіршілік әрекеті үшін маңызы. Бүгінгі сабақта сіздер тірі ағзалардың тіршілігі үшін микро және макроэлементтердің ролін сипаттайсыздар. Оқушылар, сіздер химия негіздерімен әлі толық таныс емессіздер. Соны ескере отырып, бүгін біз микро және макроэлементтердің ең негізгі ағзаға қажетті түрлерімен таныс боламыз. Өздеріңіз білетіндей, өткен сабақта біз сутегі мен оттегі, яғни ол тірі ағзалар үшін өте маңызды екенін түсіндірдік. Яғни су арқылы өсімдіктерде фотосинтез процесі жүріп, оттегіні бөліп көмір қышқыл газын сіңіретін болса, ал жануарларда керісінше көмір қышқыл газын сыртқа шығарып, оттегіні сіңіреді. Оқушылар, жалпы, тірі ағзаларға маңызды элементтерге тоқталайық. Олай болса, микроэлементтерге біз мырыш, темір, селен және фторды бүгінгі сабақта қарастыратын боламыз. Ал макроэлементтерден магний, кальций, калий және фосфорды сіздер бүгін білетін боласыздар. Жалпы, микроэлементтердің ағза үшін физиологиялық маңызы өте зор. Микроэлементтер көбіне бауырда, сүйекте және бұлшықетте жинақталады. Микроэлементтердің маңызды түрі ол мырыш. Мырыш тірі ағзаларда үздіксіз барлық үдерістерге қатысып отырады. Мырыш орталық жүйке жүйесін бақылауға қатысады. Иммунды жүйені нығайтады, қандағы қанттың деңгейін тұрақты ұстап отырады, және ас қорыту үдерісін жақсартады, ағзадағы регенеративті қызметтерді жақсартады. Яғни сіз денеңізді жарақаттап алсаңыз, оның қалпына келуге көмектеседі. Ал өсімдіктерде мырыш жалпы саңырауқұлақтар мен бактерияларға төзімділігін арттырады. Оқушылар, егер өсімдіктерге мырыш жеткіліксіз болса, онда өсімдіктердің құрамындағы қант көбейеді де, сахароза мен крахмалдың мөлшері азаяды. Және өсімдік өсуін баяулатып, буын аралықтарын өсуін тежейді. Жас өркендерінде майда енсіз жапырақтар тостағанша пайда болып, буын аралықтары қысқарады. Салдарынан өсімдіктің бойы аласа болып өседі. Ал егер ағзаға мырыш жеткіліксіз болатын болса, тері аурулары пайда болады, көру аппаратының қызметі бұзылады, анемия, яғни қаназдық асқындарынан қан түзу үдерісінің ақаулары көбейеді, тіндердің регенерация үдерісі баяулайды, психикалық жағдай нашарлайды және ес сезу мүшелерінде түрлі проблемалар пайда болуы мүмкін. Темір,
Балалар, темір барлық тірі ағзалар үшін өте маңызды микроэлементтердің бірі. Себебі, темір мүшелерге, яғни жануарлар мен адамдарда мүшелерге отсегіні жеткізіп отырады, микробтарды жоюға көмектеседі, және ісік жасушаларының белсенділігіне кедергі жасайды, вирусты инфекциялардың көбеюін тежейді, және иммундық жүйені нығайтады. Ал егер өсімдіктерге хлорофилдің түзілуіне көмектеседі. Егер ағзаға темір жеткіліксіз болса, онда адамда мынадай белгілер пайда болуы мүмкін. Шаршау, ентігу, бозару, аяқ-қолдың жылынбауы, бас айналу, жүрек соғысының тездетілуі, және құрғақ тері мен шаштың түсуі, бұлшықеттердің ауруы пайда болуы мүмкін. Ал егер өсімдіктерде темір жетіспейтін болса, онда хлорофилдің түзілуі баяулап, өсімдікте мынадай сары, яғни жапырақтарының түсі сарғайып, ол кейіннен қурап, өсімдік тіршілігін жоюы мүмкін. Келесі бізде селен. Оқушылар, селен көбіне адамдарда иммундық жүйені қалыптастырады. Және де ағзаға келетін С, Е дәрумендерінің дұрыс сіңуін қамтамасыз етеді. Селеннің негізгі қызметі жасушалардың қартаюына байланысты процестерді баяулатады. Бағаналы жасушалардың өзін-өзі анықтау әрекеттерін белсенді етеді. Энергияның қайта құрылуына жауап береді. Терінің, яғни түк қабаттарының жағдайын жақсартады. Қалқанша безінің жұмысқа қабілеттігін қалпына келтіреді. Қабынуға қарсы әсер етеді. Және уыттардың бұзылуы кезінде пайда болатын микробөлшектерден ағзаны қорғайды. Келесі бізде фтор. Балалар, фтор барлық тірі ағзалар үшін маңызды. Фтор көбіне тіс эмалінде және сүйек құрамында кездеседі. Фтордың негізгі көздері су, теңіз өнімдері және желатин. Сонымен қатар, пияз бен жасымықтың құрамында фтор көп кездеседі. Оны өздеріңіз суреттен көріп отырсыздар. Ал оқушылар, егер біздің ағзамызға немесе өсімдіктерге микроағзалар жеткіліксіз болса, қандай аурулар пайда болатынын сіздер білдіңіздер. Ал оның алдын алу үшін сіздер мынадай тағамдарды күнделікті қолданғандарыңыз жөн. Оларға асқабақ, әсіресе асқабақтың ішіндегі дәнегін көбірек қолданған дұрыс. Картоп, алма, қызылша, сүт өнімдерін, сәбіз, бауыр, ет және теңіз өнімдерін күнделікті қолданған дұрыс. Келесі балалар бізде макроэлементтер. Макроэлементтердің бірі ол магний. Хлорофил құрамына кіреді. Көбіне магний балалар топырақтың құрамында болады. Өсімдіктер топырақтан су арқылы осы магнийді сіңіріп отырады. Ол көбіне картоп, қызылша, бұршақ өсімдіктердің құрамында көптеп кездеседі. Өсімдіктердің жас мүшелері мен ұлпаларында болады. Ал балалар, егер өсімдіктерге магний жеткіліксіз болса, пластиттердің қалыптасуы нашарлайды, жапырақтың жасыл жүйкелерінің аралықтары ашық қызыл және сары ақшыл түстенеді де, оларда түрлі дақтар мен жолақтар пайда болады. Оны өздеріңіз суреттен байқап отырған боларсыздар. Жапырақ жиектері сары, сарғыш, қызыл немесе қызыл қоңыр түске айналады да шеттері қурай бастайды.
Келесі бізде кальций. Балалар, кальцийдің тірі ағзалар үшін өте маңызды екенін сіздер де білесіздер. Кальций өсімдіктерде көбіне кездеседі. Міне, соған қарай біз оларды екі топқа бөлеміз. Яғни, кейбір өсімдіктер кальцийді ұнататын болса, оларды біз кальциофилдер деп атаймыз. Ал егер олар кальцийді ұнатпайтын болса, онда оларды біз кальцифобтар деп атаймыз. Ондай өсімдіктерге, кальцийді ұнататын өсімдіктерге жоңышқаны және қант қызылшасын жатқызамыз. Ал кальцийді ұнатпайтын өсімдіктерге бір бұршақ өздеріңіз көріп отырғандай және шай өсімдіктерін жатқызамыз. Егер өсімдіктерде кальций жеткіліксіз болса, өздеріңіз көріп отырғандай, өсімдіктердің жапырақтарына, олардың жемістеріне үлкен әсерін тигізеді. Яғни, жемістері қарая бастайды. Жас меристемалық ұлпалар және тамыр жүйесі зардап шегеді. Жанама тамырлардың және тамыр түкшелерінің қалыптасуы тоқтап, тамырдың өсуі нашарлайды. Ал егер балалар, адам ағзасына кальций жеткіліксіз болса, өздеріңіз суреттен байқап отырғандай, шаштың құрғауы, тырнақтың сынуы, және шаштың ұштанып сынуы байқалады, және жүйке жүйесі тоза бастайды, тіс жегі бұзылады, сүйектер осал және сынғыш келеді, қанның нашар ұйығыштығы сезіледі және бел ауыра бастайды. Балалар, егер ағзада кальций жеткілікті болсын десеңіздер, онда мынадай өнімдерді күнделікті қолдануларыңыз қажет. Олар әсіресе сүт өнімдері, көкөністер, түрлі жеміс-жидектердің құрамында кальций бар. Келесі калий. Балалар, калий көбіне өсімдіктерде, соның ішінде жасушаның ішіндегі вакуольде 80%-ға дейін болады екен. Ал біз калийді қайдан аламыз? Көбіне біз жеміс-жидектерден аламыз. Егер өсімдіктерге калий жеткіліксіз болса, жапырақтары төменнен жоғары қарай сарғая бастайды, түбірлік жүйе нашар қалыптасады, кейіннен ол өнімге әсер етеді. Жемістер кішкентай және бос болады, түрлі ауруларға ұшырауы мүмкін. Оны сіздер мына суреттерден көріп отырсыздар. Ал егер ағзаға калий жеткіліксіз болатын болса, созылмалы аурулар пайда болуы мүмкін. Және тері құрғақтығы, тыныс алудың жиілеуі байқалады. Тез шаршау, лоқсу және құсу, бұлшықет аурулары тіпті талма ауруларына алып келуі мүмкін. Сондықтан да біз күнделікті тағамда суретте көріп отырған өнімдерді қолданған дұрыс. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер микро және макро элементтердің маңыздылығын, яғни тірі ағзалар үшін өте маңызды екенін түсіндіңіздер. Және олар жеткіліксіз болған жағдайда түрлі ауруларға ұшырап, тіпті өсімдіктердің тіршілігін жоюға дейін алып келетінін білдіңіздер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!